маған адал болғанын қалаймын. Және ол ер азамат жігер емес қой, Хадиша. Өкінішке орай. Таныстық тоқтайды. Иә. Жігер айтарыңыз бар ма Бибі Хадишаға? Иә, әрине. Әрине міндетті түрде кезіктіресің өз адамыңды. Айтып отыр ғой көп, мысалы, мінезіңді өзгерт, нәзік бол деп. Енді ол жағын өзің білесің, өзіңе қалай ыңғайлы болады, нәзік боласың ба, жоқ әлде өз мінезің қалыптасып солай қалама. Кішкене адамға дейтін көзқараста кішкене өзгеру керек. Өйткені соңғы эфирда байқасаңыздар, бүйтіп менсінбей дейтін көзқарастар болып қалды. Сол мен жаққа көп негативтер кетіп қалды. Үй жақтан да, достардан да, жұмысшылардан да нағып менсінбей қарайма сені, сондай мұндай деп. Мен бірақ оны қабылдауға тырысамын да, енді. Әрине өз бақытыңды кездестіресің, шын жүрекпен тілеймін оны. Әлі де бақытты болып кетесің. Сіз де бақытты болыңыз, жолыңыз болсын, аман жүріңіз, бақытты болыңыз, сау болыңыз. Хадиша, жігерді құрметпен, сыйластықпен шығарып салсақ, келгеніңізге көп-көп рахмет. Сау болыңыз.